саламатсыздарба студенттер дәріс номері үш тақырыбы логика және цифрлы схематехника негіздері жоспар логикалық функцияларды миним минимизациялау және комбинациялық логика сұлбаларды синтездеу ықшамдау басқаша минимизациялау логикалық функцияны берілген шарттан мағынасын оңайлату үшін түрлендіреді алғашында схемадағы жүзеге асыратын өрнекті әріптер саны түрінде қиындықтар шартына әкеліп соғатын логикалық элементтер санын ақшамдауға тырысты бұл шарттар схеманың барлық логикалық элементтер кірістерінің қосындысы квайн бағасы бойынша есептеледі бұл шарттар бойынша ықшамдау үшін математикалық өрнекті түрлендіру негізінде бірнеше әдістер жасалған Егер де аргументтер саны алтыдан аз болса карно картасын веча диаграммасы қолдану ыңғайлы жобалаудың келесі әдісі әдетте бұл базисіне және немесе емес алатын бастапқы өрнектен берілген логикалық базиске өту бұндай өту ережесі белгілі олар де морген теоремасын қолдануға негізделген шеффер базисіне және емес өту үшін мына қатынас қолданылады бәзесіне немесе емес өту үшін алдымен іздейтін функцияны терістеу жолымен бастапқы бұл түріне алған ыңғайлы содан кейін немесе емес базисіне келесі қатынаспен өтуге болады сандық электроника қазіргі заманға технологиялық жетістіктердің негізі болып табылады цифрлық құрылғылар логикалық принциптердің көмегімен жасалады шығу сипатына негізделген логикалық логика комбинациялық логика және дәйекті логика болып бөлінеді бүгінгі логиканың әр түрін әртүрлі сандық элементтерді жүзеге асыру үшін қолдануға болады комбинациялық логикада шығыс тек қазіргі еңгізулердің функциясы болып табылады шығу алдыңғы нәтижелерге тәуелсіз сондықтан оны кейде уақыт тәуелсіз логикасы деп атайды комбинациялық логика екілік енгізу сигналдары мен екілік мәліметтерде логикалық операцияны орындау үшін қолданылады процессордың арифметикалық және логикалық блогы мәліметтер жолында комбинациялық операцияларды орындайды жарты қоспалар толық қоспалар мультиплексорлар демультиплексорлар декодерлер және кодерлер де комбинациялық логика негізінде жасалады тізбектелген логика севенциалды логика бұл логикалық логика нысаны мұнда шығыс ағымдағы және өткен шығулардың функциясы болып табылады көп жағдайда шығу сигналы тізбекке жаңа кіріс ретінде жіберіледі реттік логика ақырға күй машиналарын жобалау және құру үшін қолданылады бірізді логиканың іргелі іске асырылуы бұл флип флопс флип флоптар жүйенің күйін сақтауға арналған сондықтан жаттың негізі элементі ретінде қарастырылады секвенциалды логика одан әрі синхронды логика және асинхронды логика болып бөлінеді синхронды логикада логикалық операция тізбектегі әр флип флопқа берілген тербелмелі сигнал арқылы циклді түрде қайталанады көбінесе сағат импульсідеп атала, деп аталатын бұл сигнал бір операция үшін логикалық тізбекті іске қосады комбинациялық және дәйекті логиканың айырмашылығы неде комбинациялық логика шығысты анықтау үшін тек ағымдағы кірістерді пайдаланады ал жүйелі логика ағымдағы кірістерді анықтау үшін қазіргі кірістерді де алдыңғы шығуларды да пайдаланады комбинациялық логика негізгі логикалық операцияларды орындау үшін қолданылады ал жүйелі логика жат элементтерін құру үшін қолданылады бірізді логика кері байланыстарды шығудан кіріске дейін пайдаланады ал комбинациялық логика кері байланысты талап етпейді комбинациялық схемалар бұл жатсыз құрылғылар шығыс сигналдары тек кіріс логикалық сигналдарының ағымдағы комбинациясына байланысты және олардың алдыңғы мәндеріне тәуелді емес бірінші суретте келтірілген схема м сигналдарының кіріске бөлінетінін ал олардың шығуы Қа шығыс сигналдары пайда болатындығын көрсетеді бұл жағдайда ішкі схемада екінші суретте көрсетілгендей кері байланыс болмауы керек комбинациялық логика сұлбаларды синтездеу логикалық элемент логика алгебрасының ережелеріне сәйкес кіріс сигналдарында бір нақты логикалық операцияны орындайтын қарапайым компьютерлік құрылғы логикалық элемент сипаттамалары бірінші кіріс сигналдары кіріс айнымалылары берілетін бір немесе бірнеше кірістердің болуы екінші шығу сигналы шығыс айнымалысы қалыптасатын шығу жолының болуы шығыс сигналының кіріс сигналына тәуелділігін көрсететін белгілі бір функция әлемде логикалық элементтердің шартты графикалық белгілерінің UGO екі жүйесі қолданылады ANSI және DIN. ANSI – американдық стандарт American national standards institute DIN – еуропалық стандарт Dutch Engineering Nomen, неміс инженерлік стандарты ресейлік гост DIN стандартына жақын кестенің бірінші бағанында ресейде қолданылатын гостқа сәйкес кейбір белгілер көрсетілген осыған ұқсас DIN стандарты Европада қолданылады екінші баған ansi стандартына сәйкес келеді логикалық схема түсінігі логикалық схемалардың түрлері функционалды логикалық схема бұл логикалық элементтер мен олардың арасындағы қатынастардың жиынтығы бірыңғай логикалық схема шеңберіндегі логикалық элементтердің қосылыстары келесі ережелерді қанағаттандыруы керек бірінші логикалық элементтің кез келген кірісіне қосылуға болады кез келген басқа логикалық элементтің шығысы кіріс сигналы кіріс айналымы логикалық тұрақты 0 немесе бір схеманың кез келген логикалық элементінің шығысы басқа логикалық элементтің кірісіне қосылуы немесе тізбектің шығысы болуы мүмкін бұл жағдайда екеуінің комбинациясы мүмкін бекіту сұрақтары ықшамдау минимализация, минимализациялау логикалық функцияны берілген шарттан мағынасы екінші комбинациялық логика үшінші комбинациялық логика сұлбаларды синтездеу назарларыңызға рахмет